Форумға полиция қызметі қатарында қызмет өтілі бір жылдан аспайтын жас полициялар, олардың тәлімгерлері, сонымен қатар аудан басшылары, ардагерлер қатысты. Алдымен салтанат пен сапты деген тұрыштық сақшылары жеңіс алаңындағы ұлытан соғысында қаза болған жауынгерлерге арналған ескерткішке гүл шоқтарын қойды. Шара аудандық мәдениет үйінде жалғасын тапты. Батыс Қазақстан облыстық полиция департаментінің кадр саясаты басқармасы бастығының міндетін атқарушы Мырзахан Батырқұлов бүгінде полицияда қызмет ету мақтаныш әрі абырой екенін тілге тиек етіп, жас полиция қызметкерлеріне жоғары талап қойылғанын, сондықтан лайық болу үшін бар күш жігерін салу міндеті тұрғанын айтты. Кадрлардың кәсіби өзегін сақтау, ұрпақ сабақтастығы, ішкі істер органдарында уақытпен шыңдалған ең үздік дәстүрлерді дәріптеу және насихаттау мәселелеріне полиция департаменті тарапынан қандай мән беріліп отырғанын бүгінгі іс-шарада көруге болады. Бүгінгі форумға 102 полиция қызметкері қатысып отыр. Олардың 64-і жас полиция қызметкерлері, 38-і тәлімгерлер. Жас полиция қызметкерлерінің ұжымға тез бейімделуі осы тәлімгерлер мен басшыларына тікелей байланысты. Не ексең, соны орасың деген сөз бар қазақта. Бүгінгі жас қызметкерлер ертең өздеріне алмастырады. Сондықтан олардың бетіне ертең ұялмай қарау үшін қолдан келгенің барлығын үйретуге тырысу керек. Ол үшін ең алдымен тәлімгерлердің өздері үлгілі болатындай болуы тиіс. Бүгінгі облыстық форумның жұмысына біздің қызметкерлеріміздің қатар уақыт тауып келіп қатысып отырған Бөрлі ауданының әкімі Әлиев Санжар Жұматайұлына алғысымызды білдіреміз. Республиканың құқық қорғау органдары өзінің құрылғаннан бері қылмысқа тосқауыл қоятын, азаматтардың конституция, кепілдік беретін құқығы мен бостандықтарын қорғайтын, қоғамдық тәртіп пен тыныштықты қорғайтын қуатты мемлекеттік жүйеге айналды. Бүгінде аудандық ішкі істер бөлімінде аудандық әкімдік тарапынан қолдау көрсетіп келеді. Өткен жылы 10 тыныштық сақшысына пәтер берілсе, барлық учаскелік полиция қызметкерлері, сонымен қатар ішкі істер бөлімдеріндегі құрылымдық бөлімшелерде де көлікпен 100% қамтылды. Өткен жылы жедел басқару орталығына жаңа ғимарат салынды. Айта кету керек, аудандық ішкі істер бөлімінің ғимаратына биыл күрделі жөндеу жұмыстары жасалмақ. Полиция қызметкерлері кез келген сәтте азаматтар мен қоғамды қорғау үшін осынау аса қауіпті қызмет жолында өз өмірлерін қиюға да қазіргі таңда әзір екендігін көрсетіп, қырғалып танытуда. Сонымен бірге ішкі істер органдарына қызмет ету қызмет барысындағы асқан жауапкершілікті және адамгершілік қасиеттерді талап етеді. Өзіміз байқап отырғандай, ішкі істер органдары кейінгі уақытта қоғамның полицияға деген сенімін арттыруға бағытталуда. Қазақстандық полицияның игі дәстүрін сақтауға, жас полицейлерді тәрбиелеуге сүбелі үлес қосқаны үшін ішкі істер органдарының ардагеріне деген алғысымыз ерекше. Жыл сайын әр аудандарда ұйымдастырылатын дәстүрге айналған шараның мақсаты қызметке жаңадан келген тәртіп сақшыларының арасында тәрбие жұмысын ұйымдастыру, кәсіби біліктілігін нақтылау. Форумға өңірден 102 полиция қызметкерлері қатысты. Олардың 64-і жас қызметкерлер болса, 8-і тәлімгерлер. Қатысушылар ішінде облыстан келген жас мамандар бар. Осы салада жұмыс істеп жатқаныма өте қуаныштымын. Бұл мен кішкентай кезімде арман болатын. Және осы арманыма жеттім деп ойлаймын. Яғни Қазақстанның еліме қызмет ету деген арманым болған, сол арманыма жеттім. Және осы қызмет атқаратқаныма жаңа бір жылдай оқ қалды. Жаңа мамам болып табыламыз. Біз осы салаға келгенімізге осы биыл 2009 жастар жылы болып табылғандықтан осындай шаралар көптеп өткізіліп жатыр. Осы бүгінгі шараға біз өзіміздің тәлімгерлерімізмен келдік. Ол кісілер бізге жаңа қызмет барысында өте тәжірибелерін бізге көрсетіп, көмекші болып жүреді арқашан. Аудандық ішкі істер бөлімінде жас полицияларға үнемі қолдау көрсетіліп отырады. Бөлімде мұражай және ардагерлер кеңесі кабинеті жұмыс жасайды. Полиция қызметінде еңбек еткен ардагерлердің кейінгі буынға айтары бар. Полицияда қызмет істеу жауапкершілігі мол жұмыс. Сіздерге қоғамдық тәртіпті қорғау үшін, азаматтардың құқықтарын қорғау үшін, қылмыспен күресу үшін күрделі міндеттер жүктеледі. Бүгінгі таңда халық сіздердің іс-әрекеттеріңізге, соның ішінде
кәсіби шеберлігіңізді көруге тырысады. Әрине, бұл енді оңай емес, қаншалықты қиын екендігін біз ардагерлер оны білеміз. Бүгінде Бөрлі ауданында 55 мың адам мекен етеді. Бөрлі ауданының шекарасы Ресейдің екі ауданымен шектесіп жатыр. Бөрлі ауданының ішкі істер бөлімінде 117 адам қызмет етеді. Биыл бөлімде 225 қылмыстық іс тіркелсе, соның 16-сы ауыр, 118-і орташа, 44-і ауыр емес қылмысқа жатады. Қызметтік борышын атқару барысында қаза тапқан полиция жауынгерлері ерлігі ешқашан ұмытылмайды. Олардың өмірі кейінгі ұрпақ үшін үлгі. Жауынгерлердің туыстарына форумда құрмет көрсетілді. Сонымен қатар еңбек елеулі қызметкерлер марапатталды. Жайнагүл Жеңісқызы, Тимур Төлепбергенов, Азамат Бабағожиев, Қарашығанақ арнасы.